Шымкент қаласы және Қарағанды, Түркістан, Шығыс Қазақстан облыстарында төтенше жағдай режимін алып тастау туралы қаулы шықты. Жарлық Ақорда сайтында жарияланды. Төтенше жағдай туралы Қазақстан Республикасы заңының 9-шы бабына сәйкес мына өңірлерде 2022 жылғы 14-ші қаңтардағы сағат 18:00-ден бастап төтенше жағдай режимі алып тасталады. Онда Шымкент қаласы, Шығыс Қазақстан облысы, Қарағанды облысы мен Түркістан облысының шекараларындағы төтенше жағдайдың күші жойылсын делінген. Жарлық қол қойылған күннен бастап қолданысқа енгізіледі.